даладың қанатлары деген атпан яңларды Аштархан областына келген тұлпар көрімлі халық бию ансамблі Әділ Қалқалының маданият үйінде бірінші кере естеліклі концертті көрсетті. Сол күн ауыл маданият үйі көплеген өнер сүйушілерге толған еді. Яс болса да бас дегенше ансамбльдің кішкей қатынасушылары сахнада қиынлы биюлерді көрсеттілер. Ярқын міллет кейімдерін кейген балалар елғандардың үріктеріні ел таптылар. Концерттің барысында зегенлі ершік, композитор, Маметеке ансамблдің түзушісі Расул Сейітовтың елімік деген ердіна хореграфиялық композицияды көрсеттілер. Ноғай халқының маданияты да, санияты да, орта өмірлерден алып, өз байлығыман сұқландырып келеді. Мілетіміздің байлық асабалығын бұңдерді, Аштархан областының тұлпар көрімлі халық бию ансамблі яшауға тебенді ендіреді. Өнершілік көптің аудиториясы айлақта кен. Неге десен, кешілікте олар тек ноғай туыл. Қырғыз, қазақ, татар, башкир, қарақалпақ, ем өзбек мілет биулерінде естелікті ярасы бейділер. Зажайцы не региональный, как вы заметили. Это народ евразийский. И каждая песня, каждый танец, каждое движение нам, нагайцам, понятно и прекрасно. Саулуз деп келгеніңізге, деп көтергеніңізге. Артынсыра тұлпар ансамблі белгілі этнограф әм суретші, хореограф Сыраждин Батыровтың Янбекеш деген биюін естелікті әлде көрсетті. Өнершілерді Ноғай муниципал район администрациясының басшысының атынан район администрациясының басшысының орынбасары Галина Касиева қошлады. От имени администрации Ногайского муниципального района я выражаю огромную признательность, низкий поклон вам, дорогие наши работники культуры. Дай Аллах, чтобы никогда этот огонек в ваших глазах, в глазах ваших детей, никогда не погас. Спасибо за то, что вы сохраняете нашу национальную культуру. Спасибо за то, что вы так любите этих детей. Я желаю вам вдохновения. Как Валерий Сиперович сказал, я уверена, что у вас еще впереди яркий, творческий путь. Thank you.
Айтайык, Аштархан областінде тулпар көрімлі халқ бию ансамблі 2018 жылда түзілген. Ең алдымын көпті тек 8 қатнасушысы болған. Бүгіндерде ансамблдің санында саулайы 80 бала биюдің сырларына үйренеділер. Сол қысқа заманның ішінде де тулпар көрімлі халқ бию ансамблі Саулай Россиялық М-област фестивальдерінде М-конкурсларында халқымыздың атын жоғары сыйман айттырған. Тулпардың қатнасушыларын биюлер мен өз ісінің шынтысын мен ұстасы, кеспілі хореограф Дамир Абдурахманов таныстырып келеді. В основном в репертуаре нашего ансамбля, конечно, ногайские танцы. Но также мы сегодня представили казахские танцы, башкирские танцы, татарские, узбекские, хорезмские. Вот. Либретто. Ну, это целая история, особенно в балетном искусстве, в балете. Вот. Но у нас все-таки либретто здесь более такое сокращенное, потому что в танце нам нужно показать то, что в балете показывают за 2 часа, за 2 акта. Мы показываем это за 2-3 минуты в очень сокращенной версии. И это, я еще раз повторюсь, наша первая гастроль. Надеюсь, что мы будем как можно чаще приезжать. Будем вот уже сейчас познакомиться с вашим местным хореографом, будем общаться, будем, наверное, пробовать что-то совместное, может быть, какая-то, как будем передаваться своим опытом, своими знаниями, и таким образом наши регионы будут еще более сплочены. Ансамбль был образован в 2018 году, в конце года. Было сначала 8 девочек, сейчас нас уже более 80 человек. Вот. Мы занимаемся на базе нашего микрорайона, у нас есть здание, где мы, ну, конечно, пока что не личное, хотелось бы личное, но мы занимаемся. У нас есть подготовительная группа, младшая, средняя, старшая, вот взрослая. Сегодня к вам приехала средняя, старшая и взрослая. Мы еще не всем составом к вам приехали, но надеемся, что скоро будем приезжать еще больше. Да, для каждого нашего танца у нас свой костюм, мы стараемся не повторяться. У нас есть наш костюмер, наши золотые руки наши, это Ольга Сакиркина, наш художник по костюму и модельер, и вообще человек делает все. И благодаря ей она тоже изучает, мы изучаем совместные работы, мы создаем все наши костюмы. В танце меня дали, как обычно это происходит, сначала старшую сестру, потом меня, но старшая сестра не пошла по этой стезе. Вот. В 2011 году я поступила в Астраханский колледж культуры и искусств. Затем я переехала в Санкт-Петербург. Окончил Санкт-Петербургский институт культуры и искусств, а уже магистратуру, балетмейстерский факультет я окончил в Академии русского балета имени Вагановой. Сондай болып, меканда елған қараушылар білбіл дауазылы ершыларымыз Мұратхан Туркменовадын, Алина Суиновадын, Рахим Туркменовтын, Амира Туркменовадын ерларын естіп, шынтысыманды Міллет Саниет ауасына көмілділер. Қараша Шекеш Республикасының маданиятының сыйлық лұқшысы Мұратхан Туркменова болса, Ноғай районына бағысланған ерін ярасық саңыратты. Тулпар ноғай ансамбль болған үшінде құр ноғай биулерді көрсетпеділер. Көп түрк халқылардың биулерін ару етіп көргісіптілер. Сондай ярасық, сондай ару костюмлер, сондай ару ойынлар бізбетті де көп. Бізгілерді ойынмейділар. Бізгілерді ноғайша тартыладылар, ноғайша ойынмейділар. Анаветте өзімнің ярасықлығы бар, өзімнің ару лекілері бар. Бүгін башкир ойынларда көрді, қазақ ойынларда, киргиз, өзбек. Валерий Сипович Казаков айтқандай, мен бұл руководителім евразийский халқылардың, бар халқылардың да тұрып халқылардың бүгін бүйелерін біз көрдік. Бек яраттым. Халқты көрген болсаң, халқ тоқтамай қол соғып тұрды, қарс етіп тұрды. Бек яратқан адамдар кетпеді.
концерт тулган сабуунуз ден заматында кол согупту турдулар, кол токтамай согупту турдулар. Бек яратканнар, кишкилер да, иконлер да келген эди, бек зал толу эди, топ толу эди, орун жок эди, өзүңдө көрдүң, бек яраттылар. Мен жараттым, энтибирек затларды. Кишки группада бар, икон группаларда бар, средний группаларда бар. Ондан басқа бек көп эркек яз балалар ойнайдылар ансамбльде. Біз ретте все равно азат язларды культураға тартып алып келіп болмайды, өзің білесің. Алдыңында Йолдыз, Алтынай неде ойнайды ансамбльда 90-й годларда, нулевой годларда сөйле яз балалар аз. Мында көп. Көп балалар көрініп тұр. 54 адам келген. 54 мерекеулер аналарыма нелермен келген, педагоглары, хореографлары бар, көбісінші балалар. Орқы ярдысы балаларды алып келдер. 90 бала жуық нелер ойнайды. Деп қаран заматында, қаран ноғайда да болсын, бізде Қобанда да болсын, бізде районларымыз бар, администрацияларымыз бар, адам организацияларымыз бар, көп ноғайлар көнеткен. Орда Астраханда ондай көп административный ресурстар жоқ. Саулай затты өзлері етеді. Саулай затты өзлері етеді. Аталары, аналары, сонда коллективлер. Онсын едіге деген общественный организация бек поддерживат етеді оларды, соғырман бек қатынасы құлғы етеді. Ну, деп қаранда бек үйкон құлғы етеді көрдім. Екіш хореографларда бар араларында орда келген. Ондан басқа мына Данир Абдурахманов деген художественный руководитель, балетмейстер. Яп-яс бала. Бала ту яп-яс адам сондай құлғы өтеді. Москвада құлғы өтеді өзі. Икон неді құтылған, академия балета құтылған, оның басқа Санкт-Петербургта икон университет құтылған, культура искусств, по-моему. Москвада құлғы өтемен дейді, театрда құлғы өтемен дейді. И келіп постановкаларды саламанда дейді постановкаларды. Онсы кеткеннен үшін контролировать өтемен дейді, сөйлі дистанционна құлғы өтемен дейді. Менде хореографларым нелерім бар на месте дейді. Но көп затларды, организационный моментлерді нерді сүйтіп, зақтан Астрахан мен Москваның арасына қайта қылсақ. Сондай зақтан сүйтіп контролировать. Сүйеділер өзілерінің құлығын, біледілер өзілерінің құлығын, бек яратадылар. И бек орысша айтсаң патриот, халықты сүйген адамдар. Тұлпарда көбісінше ноғайлар, но сценарийді де жазылған, Дамир өзі де айтты, көп башкир қарысқан, қазақ қарысқан балаларды бар дейді, соның үшін біз көп мировой нелерді көрсетеміз дейді, танецлерді, биюлерді, и көбісінше все-таки евразийский, именно тұр халықлар дейді, сол сатыларды бек яраттым. Ашел, бітті әділер сен айтқандай, оларға икон кең яшауға елді ашат теплемен, не десе олар бұғын міне Қобанда болдылар, ертен ала бұйырса Киргизия барма болдылар, Өзбекистанға, Қарақылпыстанға, Түркияға қайымдайым, басқа түрктүрлі халықларға да, Қазақстанға дейіндей, Башкирияға. Қайда барсаларда, нади программасы ман, өзім міне мен көрген бүгінгі программады, любой ерде хош көріклер оларды, яратяқлар, міне жүрегімге жуық. Мені сөйлі өшкіл сүйініп тұраман, сонды затты көргенімге, сонды затқа ярдамласқаныма, мен қарадымда көп зат біз көріп, өзімізге орша айтсаң премьер етіп, мысалы... Сұлыппан бөлісу. Аше, біз бірімізді, оннан басқа Галина Мусовна администрациядан курирват ететін еді, замглавы администрации Ногайского района. Ол сол идеяда айтты, сөйлігі мандағы біздегі яс коллективлер, қызлар, яслар, сорман бірге таныстырып, соларман бірге танысып, бірген етіп, бүгін ертен көп коллективлер, біздің Ноғай район коллективлерінің балалары, школдың ансамбльлерінің, ауылларының ансамбльдің балалары бір-бірісімен танысып, сөйлі сөйтіп, мұны жиылып кеттілер, бір-бірісімен сол бір қайдам орыш етсен куначество деп Ноғайшада қонақ байлықты көргісті, бізге бегар болады. Мен 1999 жылда бордемен бірінші қайтам Астраханға барғаным, Эльвира Аксиеваман біз молодежное движение Ногайстанды. Онан соң сенімен бардық, Жәнібековский чтение. Сонда барып танысқан адамдар бүгінгі өшкіл. Она уже неше бір ел кетті, она одан да көп еллар кетті. Сөйлі өшкіл сондағы адамдармен, танысқан адамдармен
қатынасаман, ору анақтан переживат өтінеді, звайынтет тұрдылар, қайтеді бізім балылар, қайды ұжы да яздадылар, қайды болды, не болды деп. И сөйлегі балыларға да ол сонды ару танысып, бірісін білгенін бек қош көремен, сол Галина Мусовнама сол затты дойландық, о бек ару болады.